Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Батыс Қазақстан облысына барды. Сапар аясында Қасым-Жомарт Тоқаев өңірдегі мұнайға және машина жасау өнеркәсібімен танысып, әлеуметтік мәдени нысандарға барады деп жоспарланып отыр. Бұдан былай мемлекеттік қызметшілерге ротациялық төлем енгізілуі мүмкін. Бүгін сенат отырысында осы мәселе қозғалды. Қолданыстағы заңға сәйкес өзге өңірлерге ротацияланатын қызметшіге уақытша үй берілуі тиіс. Алайда қызметтік пәтер жетіспегендіктен олар өз қаражатына үй жалдауға мәжбүр. Бұл көптеген қызметшілердің өзге өңірлерге барып жұмыс істеуінен бас тартуына әкеп соқтыруда. Сондықтан ротациялық төлемді енгізу осы олқылықтардың орнын толтырады, деді мемлекет қызмет істері агенттігінің төрағасы Дархан Жазықбаев. Оны іске асыру үшін бюджеттік комиссия 2023-2025 жылдарға қажетті қаржы бөлуді мақұлдаған, сонымен қатар мемлекеттік қызметте қашықтан жұмыс жасау және оның икемді кестесін реттеу құзыретін агенттікке беру қарастырылған. Елімізде жұмыстан босату институты енгізілуі мүмкін. Ол өз өкілеттігін тесінше орындамаған саяси қызметшіні сенімін жоғалтуына орай қызметтен алумен айналысады. Мұндай босату туралы шешімді тек мемлекет басшысы ғана қабылдайды. Институт президент әкімшілігінің тапсырмасы бойынша құрылады. Аталған мәселе бүгін сенат отырысында талқыланды. Енді тиісті заңға өзгерістер енгізу көзделіп отыр. Сонымен қатар мемлекеттік қызметтегі басшылар мен орындаушылар санын реттеу керек, деді мамандар. Кей мекемелерде басшылар саны орындаушылардан көп. Сондықтан мемлекеттік қызмет істері агенттігі олардың санын қайта қарастыруды қолға алуды ұсынды. Елордада цифрлық активтерді айырбастау саласында заңсыз кәсіпкерлікпен айналысқан 3 азамат ұсталды. Күдіктілердің әрекетін қаржылық мониторинг агенттігінің қалалық департаментінің мамандары әшкерледі. Ұсталғандар заңсыз әрекеттерін Астана халықаралық қаржы орталығы алаңынан тыс жерде жүзеге асырған. Күдіктілерді тінту барысында айырбастау пунктін ұйымдастырушылардың заттары 342 000 ақш доллар және 7 миллион теңге тәркіленді. Binance платформасында 2 крипто әмияннан 23 мыңға жуық ақш доллар сомасына криптоактивтер анықталып, оларға уақытша шектеу қойылды. Оқиғаға қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Алдын ала есеп бойынша Binance платформасындағы крипто айырбастау пунктінің крипто әмияндарының жалпы айналымы шамамен 34 миллион ақш долларын құрады. Тергеу жалғасуда. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Еліміздегі 175 кәсіпорын қызметкерлерінің жалақысын уақытылы төлемегені анықталды. Мемлекеттік инспекторлар жүргізген тексеріс нәтижесінде еңбекақы қарызы 1,7 миллиард теңгені құрағаны белгілі болды. Барлығы 10 мың жұмысшы ақшасын ала алмаған. Бұл кәсіпорындардың басшыларына 189 ұйғарым жіберіліп, 24,6 миллион теңге айыппұл салынды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде 8 мыңға жуық адамның құқығы қорғалды. Оларға 1,3 миллиард теңге көлемде қаражат төленді. Бұдан былай телекоммуникация арқылы жаппай тәртіпсіздікке шақырған қылмыстық топ құрамында бұзақылық жасаған және кісі өлтірумен бандитизмге барғандар үшін жаза қатаңдайды. Мұндай қылмыскерлер үшін мерзімінен бұрын босату мүмкіндігі алынып тасталады. Сонымен қатар тұрмыстық құқық бұзушылықтар үшін жаза қатаңдатылмақ. Оның аясында енді денсаулыққа ауыр, орташа ауыр зиян келтіру және материалдық тәуелді адамға қатысты іс әрекет жасау деген сараптамалар жасалады. Түрмедегі тәрбиелік шараларды күшейту үшін сотталғандарды бөлек ұстау ұсынылды. Алғашқы рет бас бостандығынан айырылғандар қауіпсіздік орташа мекемелерде ұсталады. Ал бұрын сотталғандар қауіпсіздігі жоғары колонияларға жіберіледі. Мұндай мекемелердің саны 12-ге дейін көбейеді, деді ішкі істер министрі. Ол үшін қауіпсіздігі төтенше деңгейдегі 5 колония жабылады. Осылайша 2000-нан астам сотталған адам жазасын тұрақтылығы жері бойынша, тұрғылықты жері бойынша өте алады. Ал өмір бойы бас бостандығынан айырылғандар ұсталатын түрмеде өзгеріссіз қалады.
Бүгін солтүстік өңірде аздаған бұрқасын жүріп көктайғақ болады. Синоптиктердің мәлімдеуінше Петропавлда боран соғады. Желдің екпіні секундына 28 метрге дейін барады. Солтүстік Қазақстан облысының кей аймағына тұман түседі. Қолайсыз ауа райы Ақмола облысының батысында да сақталады. Күндіз көктайғақ, түнде тұман басады. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Ақыштың батыс Вирджина штатында жүріп келе жатқан поезды лай көшкіні басып қалып, бірнеше вагон өзенге құлап түсті. Оқиға Саммерс округіндегі Нью-Ривер өзенінің маңында болған. Апаттан үш машинист жарақат алды. Бір вагоннан өзенге жанармай төгілді. Қазір одан қоршаған ортаға келген залал анықталып, тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әдетте бұл жердегі жол аптасына шүрет тексеріліп тұрады. Осы апатқа бір сағаттай бұрын бір пойыз жүріп өткен еді. Жол шетіндегі жотадан ешқандай қауіп болмаған. Сондықтан қазір лай неліктен көшкенін анықтап жатырмыз. Тбилисиде полиция департамент парламент алдында жиналған ереуішлерді күшпен таратып жіберді. Грузияда екі күн бойы наразылық шарасы өтіп жатыр. Билік басындағы партия елдегі кез келген ұйымды шетелден қаржыландыру 20%-дан асса шетелдік агент деп тануды ұсынған еді. Оппозиция өкілдері бұл демократияны шектейді деп бастаманы сынға алды. Әу баста алаңға мыңдаған адам жиналып шеру бейбіт түрде басталған, алайда сағат түнгі 11-де ереуішлердің бір бөлігі парламент ғимаратына басып кіруге әрекет жасады. Осыдан кейін полицияның арнайы бөлімі су шаршып, газ қолданып адамдарды алаңнан ығыстырды. Германияда халықаралық әйелдер күнінде бейбіт шерулер болды. Берлиндегі шараға мыңдаған адам қатысты. Олар үкіметтен қыз-келіншектердің құқықтарын сақтауды талап етті. Әйелдердің айлығы мен зейнетақысын өсіріп, ер азаматтардыкімен теңестіруді сұрады. Кейбір зерттеулерге сүйенсек, Германияда көп салада қыз-келіншектер ер азаматтармен қатар жұмыс істеп, бірдей міндеттерді орындағанмен олардың еңбекақысы 20-30%-ға төмен көрінеді. Біз дүние жүзіндегі барлық әйелді қолдау үшін шеруге шықтық. Биліктен еркектердің мәртебесін жоғары қойған жүйені өзгертуді сұраймыз. Еліміздегі адамдарға бірдей қарайтын қоғам қалыптастырғымыз келеді. Мысалы, ер азаматтармен тең жұмыс істейтін әйелдер көп жағдайда аз айлық алады. Бұл әділетсіздік. Өйткені қыз келіншектер күнделікті жұмысында, үйдің шаруасында қатар алып жүреді. Францияда да халықаралық әйелдер күнінде мыңдаған адам қатысқан жалпыұлттық шерулер ұйымдастырылды. Әйел құқықтарын қорғаушылар қыз-келіншектердің жағдайын жақсартуды талап етті. Үкімет мереке қарсаңында бірқатар заң әзірлеген, құжаттар тұрмыстық зомбылыққа ұшыраған әйелдерді қорғайды. Бұдан бөлек 10 мың әйелге қаржылай қолдау көрсетіліп, технология саласында еңбек ететіндердің айлығы өсетін болады. Бірақ шеруге шыққан көпшіліктің бұған көңілі толмайды. Испанияда қыздар мен әйелдердің жағдайын жақсартуға 100 миллион доллар жұмсалды, ал Францияда қолдау аз. Әйел баласына қатысты әділетсіздікті болдырмауды талап етемін. Билік көп түйткілді шешуге күш салуға тиіс деп санаймын. Мексика билігі Гватемалаға 100-ден аса босқын баланы кері қайтарды. Олар көрші елге ересектерсіз жалғыз барған. Көбі қауіпті сапарға ақыштағы туыстарына қосылу үшін шыққан. Енді отанына оралған жеткіншектер тексерістен кейін туған туыстарына жеткізілмек. Жергілікті билік соңғы жылдары ересек балалардың Америкаға баруы талпынысы артқанын айтып отыр. Оған әлемдегі елдегі әлеуметтік-экономикалық ахуал ықпал еткен. Біздің елде балалардың жағдайы жасалмаған. Мысалы, оқуды алайық. Мен баратын мектеп үйімнен 3 сағаттық жерде орналасқан. Бауырым осы себепті ақшқа баруды шешкен еді. Өйткені ол жақта біздің әкеміз тұрады. Бразилия, ақыр, Жапония, Австралия және Канада азаматтарына виза тәртібін қайта енгізеді. Бұл жаңалықты екі дерек көзіне сілтеме жасаған Reuters ақпарат агенттігі хабарлады. Айтуларынша, сыртқы істер министрлігі осы төрт мемлекеттің билігіне бұл шешімін бүгін жариялаған. 2019 жылы Бразилияның бұрынғы президенті бұл елдер үшін визасыз келуге рұқсат еткен болатын. Осылай көбірек турист тартпақ болған, алайда олар қарымта ретінде Бразилия азаматтары үшін визасыз тәртіп енгізген жоқ.
Нидерланд жартылай өткізгіштерге қатысты технологияларды Қытайға экспорттауды доғарады. Осыған дейін ақш билігінде осындай шешім қабылдаған болатын. Нидерланд үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше, бұл ұлты қауіпсіздікті қамтамасыз етуге арналған шара. Бұл елі Жапониямен қатар чип шығаруға қажетті технологиялардың негізгі өндірушілері. Ақш Қытайдың әскери дамуын тежеу үшін жартылай өткізгіштердің бұл елге экспортын шектеген. Еврокомиссия Еврудақ елдерін пандемия кезіндегідей тым көп қаражат жұмсамауға шақырды. Дегенмен, қатаң үнем тәртібін енгізудің де қажеті жоқ деп санайды. Одақтағы бірыңғай ереже бойынша бюджет тапшылығы 3%-тен, ал мемлекеттік қарыз мөлшерін жалпы ішкі өнімнің 60%-нен асырмау қажет. Қазіргі кезде кейбір елдерде бұл көрсеткіштер осы деңгейден едәуір жоғары болып тұр. Данияда көмір қышқылы газын сақтайтын алғашқы шекарааралық қойма ашылды. Бұл солтүстік теңізінің түбінен 1800 метр тереңдікте орналасқан. Осылайша бұл ел климаттың өзгеруіне қарсы күреске өз үлесін қоспақ. Халықаралық қауымдастық ғаламдық жылынуды 1,5 градуспен шектеуді көздеп отыр. Осы мақсатта көміртегін ауаға шығармай қоймада сақтау маңызды. Ғалымдардың айтуынша, ауаға зиян көмір қышқыл газын таратпай, қоймада сақтау климаттың өзгеруіне қарсы күрестің маңызды бір бөлігі. Бұл жоба осы жолдағы қажетті қадам болмақ. Биыл Европа тарихындағы екінші рет қыс мезгілі жайлы болды. Синоптиктер мұны әлемдік жылынумен байланыстырып отыр. Әсіресе ауа температурасы кәрі құрлықтың шығысы мен солтүстік шығысында ерекше жылы болды. Осының салдарынан тауларда қар жылдам еріп, шаңғы маусымына шығын келді. Ал Италияда өткен жылдағыдай құрғақшылық белең алып, өзен көлдердің тартылуы көбейген. Францияда осы жағдайға байланысты суды пайдалануды азайту қарастырылып жатыр. Берлинде ITB деп аталатын әлемдегі ең ірі туристік жәрменке басталды. Ауқымды шараға Қазақстанда қатысып жатыр. Отандық туризм компаниясы ұйымдастырған ұлттық стендте европалықтарға еліміздегі көрікті жерлер мен бағыттар ұсынылды. Ал қонақтар қазақ елінің таныстырылымын қалай қабылдады? Толығырақ тілшіміздің материалында. Берлинде әлемдегі ең ірі туристік жәрменке ашылды. Бастауын 1966 жылдан алатын бұл шара індет басталғалы алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оған әлемнің 180 елінен келген туризм индустриясының жетекші өкілдері қатысып жатыр. Арасында қазақстандық қатысушылар да бар. Келеушілер назарына киіз үй жиһаздары мен бұйымдары, қымыздан жасалған балмұздақ секілді тағамдар ұсынылған. Германия тұрғындары үшін жалпы Еуроодақ елдер үшін визасыз режим қолданылады. Германиядан Қазақстанның бірнеше қаласына тікелей рейстер ашылған. Жалпы біз еуропалық жиһангездер үшін Орталық Азиядағы туристік бағыттың бірі саналамыз. Қазақстан шетелдіктерге өте қызық, әсіресе ұлттық саябақ жағынан. Өйткені біздің елде 14 ұлттық саябақ бар. Берлинге ел атынан 20-ға жуық туристік компания барған. Бәрінің мақсаты бір – іскерлік байланыс орнатып, шетелдік туристерді көптеп Қазақстанға тарту. Жалпы немістер саяхатты жан сүйетін халық саналады. Жиһангезуге қомақты қаржы жұмсауға әрдайым дайын. Статистикаға сүйенсек, 2021 жылдың қарашасы мен 2022 жылдың қазан айы аралығында олар туристік жолдамаға 25 миллиард евро жұмсаған. Осы ретте сарапшылар Қазақстанның еуропалық туристерді өзіне тартуға әлеуеті зор дейді. Қазақстанда бірнеше рет болдым. Алматы мен Астана қалаларын жақсы білем. Менің ойымша мұндай шараларға қатысып, өз мүмкіндіктерімізді көрсету өте маңызды. Сіздердің ел қыста таушаңғы шипажайларына баруға, жазда хайкингпен айналысуға болатындығымен тартымды. Бірақ бұл ретте Үндістан мен Қытай туристерін ұмытпаған абзал. Өйткені олар сіздерге жақынырақ. Қазақстан әрдайым әлемдегі ең абыройлы туристік жәрменкелерге қатысып келеді. Алдағы уақытта өз еліміздің әлеуетін Еуропаның басқа да қалаларында, сонымен қатар Дубай мен Гонконгта көрсету жоспарда бар. Ғани Мұқашұлы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Германия. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.